Жыл сайын біліктілігі жоғары ұстаздар саны артып келеді. Оны одан әрі жетілдіру үшін педагогтерді аттестаттаудың жаңа тәсілдері қолданылатын болады. Яғни сынақтан өту ережелеріне өзгерістер енгізілді. Бұл туралы білім басқармасының мамандары мәлім етті. Өткен жылдың 29-шы наурызында мемлекет басшысы аттестаттауды жетілдіру бойынша тапсырма жүктеген болатын. Осы себепті білім министрлігі ережелерге біршама өзгерістер енгізді. Аттестаттау мектепке дейінгі, орта, кәсіптік және қосымша білім беру, арнайы және инклюзивті білім беру педагогтарына қатысты. Ереже жобасына 15 негізгі норма енгізілді. Бұл өзгерістер ұстаздардың сабақ берудегі біліктілігін артыру үшін жасалған. Балалардың болашақта қандай болып шығатындығы оны оқытқан мұғалімге де қатысты. Бұл сапалы білімге негізделген және тәлімгерлердің потенциалын жоғарлатуға да әсерін тигізетіні сөзсіз. Егер педагог уақытша еңбекке жарамсыз болса, декреттік демалыстан шықса, онда оның біліктілік санатының қолданылуы мерзімі 2 жылға дейін ұзартылады. Бұл бұған дейін 1 жылдық мерзімде ғана болатын. Орын алған өзгерістердің алғашқысы комиссияларға байланысты. Олар қаңтардан маусымға дейін жұмыс істейді және жылына бір рет шешім шығарады. Бұл мұғалімдерге 1 қыркүйектен бастап жалақыға қосымша тиісті жәрдемақы алу үшін ойластырылған. Білім беру ұйымдары аттестатталатын педагогтарға материалдарды қалыптастыруға көмектесетін болады. Бұл өзара келісімді және ұжымдағы ынтымақтастықты нығайтуға ықпал етеді. Сынақтан өткен әрбір педагогқа басшылық тарапынан нақты қолдау көрсетіледі. 1-2 және жоғары санаттағы ұстаздарға ерекше мүмкіндіктер бар. Жаңарған ережелерде олар кез келген біліктілік санатын таңдай алады. Және нәтиже жақсы болып жатса, таңдаған санатқа тағайындалады. Жаңа ережелермен толығырақ ашық нормативтік құқықтық актілер сайтында танысуға мүмкіндік бар. Гүлім Қажымқызы, Алекс Сытник, Қостанай, телеарнасы.